Баршаңызға сәлем, достар! Қалайсыздар? В общем, достар, бүгін мен інім соққан қамалдың жанына інім бір үй соқты, соны көрсететін боламын, ішін, сыртын. Алып кеттік, видеоны бастайық, достар, кеттік. В общем, достар, бұл үйдің сыртын көрсете кетейін. Міне, мына жақта қамал, ар жақта өткен серияда көрсеткен үй. Міне, айна тұрса, тұра берсін. Міне, мына жақта үйдің мына жаны, терезелер көп қойыпты. Өз дизайнымен бұл үйді соқты інім, достар. Ол бірақ өзі түсірмейді, Ютуб түсірмейді. Мынау үйдің алды, міне, дворы. Мына жақта мынаның астында бассейн бар. Ал үйдің ішін көрсетіп кетейін енді, сыртын көрсеттім. Әне, міне, мына жақта бассейні бар. Мына жақта әлі кровать қойшы деген, мен әлі қоймадым, бірақ өзі қойып алады кейін. А, жоқ, былай қой деді маған. А, иә, иә, қоя салайыншы. Міне, осылай қойып қояйық кейін, жыламау үшін. Жыламау үшін дегенде, енді айтпау үшін, міне, қоя салайық. В общем, достар, үйдің ішіне кірейік. Міне, тек қана айна. Осындай үй соқты, короче, бірінші этажында да жататын. Мына жақта бассейнге қарайтын жері, мына жақта қамалға қарай қарайтын айнасы да бар екен, терезесі бар екен. Міне, достар, арнаға тіркеліп, тіркеліп, жазылып, лайк басып, комментарий жазып кетейік, достар. Достар, 1000 подписчикке жетуге көмектесіп кетіңіздер. Енді қазақпыз ғой, енді подписчик деген ғой. Енді, достар, подписаться етіп, сөйтіп кете салыңыздар. Зарядым да азайып қалыпты. Міне, достар, мына жақтағыларды өзім қойып тастаған, соны бұзайын. В общем, ішіндегі дизайн мынандай ғой, короче. Мына жақтарға сундук бундук қойып, көмектесіп кетейік. Екінші этажда спальный, ал мына жақта қонақ бөлме екен, асхана да осы жақта болады екен. Енді тағы да бүйтіп өзім соғып, кейін де видео түсіріп кететін боламын. Айнамен көп соғыпты, достар, айнасы көп екен. Өзім де енді кіріп көріп жатырмын. Мына шеттен, ступеньканы шеттен істеп қойыпты, бірақ сәл ар жақтан істеу керек еді. Ол да дұрыс, өзі білсінші, бірақ өзіне. Мына енді тағы бір бәле соғам деген, кейін келесі бөлімде соғып болғаннан кейін көрсетемін, достар, сіздерге. Ал, достар, в общем, достар, мен інімнің соққан үйін көрсетіп біттім. Тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, достар, өтініш. Міне, достар, осы үйі. Видео аяқталды. Сау болыңдар, достар, амандықта болыңыздар. Келесі видеода көріскенше сау болыңдар.